Эфирда әлмәт хабарлар топшыру студияда Гүлназ Кисатуллина исәнсез. Бүгінгі шығарылышта. Шират нефтчелер майданында оңайлы шәһәр мөхите болдыру мақсатынан әлмәттің иң зур майданын үзгәреш көтә. Бұл хақта проект семинарында фикер алыштылар. Алтын Нишкевил әлмәтнеке 11 бала тәрбиелеуші Лилия Дайышева ғойләсі білән республика бәйгісінде зур жеңуге ерішті. Татар театры тарихында бірінші триллер «Әлмәт драм театры» тамашашыларға Стивен Кинг романы бойынша «Леди Ғозраил» спектаклін тәғдим етті. Нефтчелер майданын өзгәрешләр көтә. Бұл хақта оның бизәлішін хәл ету һәм фикерләр туплау мақсатынан ұйыштырылған проект семинарында сөйләштіләр. Шарада иштимағы ұйышма, предприятие вәкілләрі, Татнефт компаниясының структур бүлікшәләрі қызметкерләрі, актив әлмәтілер қатнашты. Биш командаға бөлініп һәркем үз тәқдимін ясады, майданны цикләндіру вариантлары белән уртаклашты. Мақсат майданда ұйыштырылушы масса көләм шараларға халықның күпләп килеуін күзуында тоту, балаларға да, яшьләргә дә, өлкәннәргә дә уңайлы тирәлек булдыру. Проком фирмасы да реконструкцияләүнең үз вариантын тәкъдим итте. Алар фикеренчә, халыкка мәйданны уңайлы итү өчен хәзерге сәхнә урынында өсте ябулы трибуналар урнаштыру кирәк. Әмма бу фикергә күпләр каршы чыкты. Командалар тарафыннан яңгыраган идеяләр арасында игътибарны җәлеп итәрдәйләре байтак иде. Кемдер үзгәрешләрнең артык күп булмавын, икенчеләр киресенчә аны тулайым яңартылуын тели. Тәкъдимнәрнең барысы да язып алынды, узакламый алар буенча мәйданны үзгәртү проекты әзер булачак. Ағымдағы атнада бір түркім журналистлар Мирас спорт сауықтыру комплексіне сәяхат қылды. Матбуғат вәкілдері 50 метрлі бассейні болған өзек білен яқыннан танышып, бірдегі қызметлер турында халыққа жеткіруіне мақсат етіп қойды. Заманча комплекстағы мүмкінліклер, заллар, жиһазлар, дүния стандартлары бойынша болдырылған. Журналистлар оларыны көріп кіне қалмады, өзләрі де сынап қорады. Мираска килүчеләрне яңа система буенча каршы алачаклар. Махсус камера кеше йөзенең биометриясын укый, димәк абонемент алучыга аны үзе белән йөртү мәҗбүри түгел. Уңайлы навигация комплекс буенча йөрүне җиңеләйтә. Ә балалары белән килгән әти-әниләргә вакытны файдалы уздыру өчен беренче катта тренажерлар урнаштырылган. Алардан файдалану бушлай булачак. Очень многие приходят сейчас, хотят записаться в секцию. Мы записываем, мы создаем клубные карты. Бүгін бик күпләр мөрәҗәгать итәм, шөгыльләрне башларга тели. Без аларны тәркибез, клуб карталары булдырабыз. Администраторлар спорт комплекс буенча таныштыра, тренер-инструкторлар кайда кем белән шөгыльләнәчәкләре турында җентекләп сөйли. Тренеры-инструкторы расскажут, как они будут заниматься с конкретным человеком. Объект яңа технологиялар буенча төзелгән комплекста балалар өчен бассейн, универсаль спорт залы, кыру йөзү залы, актив узын гомер проекты кысаларында 60 урынга исәпләнгән тренажер заллары бар. Ә менә 50 метрлы бассейнда 10 суйлы каралган. Аларда ирекле синхрон йөзү, поло, дайвинг белән шөгыльләнергә була. Су исә озон ярдәмендә чистартыла. Бассейннарның икесе дә тутыкмый торган корыштан эшләнгән булу белән аерылып тора. Шишену киенү бүлмәләре, сауна, сенсорлы душлар да заманча. Биредә өлкәннәр дә кайгыртулы. Олар тренер-инструкторлар белән шөгыльләнә алачак. Хәзерге вакытта спорт комплекс тест режимында эшли. 1 декабрьдан ул теләге булган һәр кемне кабул итә башлаячак. Бер юлы монда 500-гә якын кеше йөрер дип көтелә. Яңа атнага әниләр көне белән аяк бастык. Дүшәмбе көнне драм театр бинасында шәһәребезнең күп балалы һәм мөмкинлекләре шикле сабыйлар тәрбияләүче опекага бала алган үрнәк әниләрне хөрмәтләделәр. Казанда исә әниләр бәйрәме уңайыннан Нишкәбил республика күләм бәйгесе булып узды. Гаиләләрендә 11 бала тәрбияләүче Лилия Дайышева анда Әлмәт данын яклап чыгыш ясады һәм җиңүгә ирешеп, алтын Нишкәбил булып кайтты. Дайышевлар күп бала тәрбияләүче, актив яшәү рәвеше алып баручы, һәр яклап уңган башкаларга үрнәк гаилә. Шәһәрдә һәм республикада узган бәйгеләрдә аларның беренче тапкыр гына чыгыш ясаулары түгел. Быел алар дәрәҗәле Нишкәбил конкурсында катнашып карарга җөрьәт итте һәм җиңүгә дә иреште. Сам конкурс очень замечательный. Бәйге искиткеч матур булды. Беренче тапкыр гына катнаштык, гаиләм дә, үзем дә онытылмас хисләр кичердек. Мөгаен аның турындагы якты истәлекләр еллар буена хәтерләрдә сакланыр. Какой же он замечательный. Нишкәбил берничә этапта узды. Дайышевлар гаиләсе һәрберсендә уңыш казанып, финалда ЮАС паркы темасына куелыш тәкъдим итте. Ярты ел буена барган әзерлекнең нәтиҗәсе күз алдында. Алтын Нишкәбил исеме Лилиягә лаеклы бирелде. Участие в конкурсе дало нам сплочение семьи, то, что именно все участвуют, всем это интересно. Бәйгедә катнашу безнең гаиләбезне тагы да берләштерде, бер-беребезгә ярдәм итеп хуплап тордык. Даже если вдруг запинаешься, либо там слова не те, как бы друг другу подсказывают. Алтын Нишкәбил булудан тыш Лилия уңган Нишкәбил номинациясында да җиңгән. Хәзер аларның исеме бөтен республикага таралды, ә Әлмәт горурлану өчен тагын бер мөмкинлеккә ия булды.
Элмет театры Тотар театры тарихында бірінші триллер тағдым еттім. Леди Ғозраил Стивен Кинг романы бойынша Саймон Мур жазған пьесаға негізленіп қойылған. Йол халекетіне шырап жетті имгенулер олған язышы Пол Шелдонны, элекегі шафқа тұташы Энни Туабала хам узейінде дауалый. Соңырақ Пол бұйырта өзінің тұтқан болуын аңлайым. Леди Ғозраил Энни ролінде Татарстанның халық артисті Раушане Фейзуллиным язышының романларын оқуы нәтижесінде ақылын жиған, психикасына зиян келген ханымны ол ескеткіш зор жоғарылықта башқарды. Оны күзету тамашашыда қорқу, нәфірет, қойуақыт, қызғану хиседе оятты. Эннинің құрбанына әйленген Пол Татарстанның от қазанған артисті Эдуард Латиповқа сәхнеде шоқты ғазаптар кешіреге тұры келді. Иден юған суны да іште, кіші емушын да емушлады, ояғын да кестілер. Оқиғалар ойдырмағына болса да, изолау жафалауларына хешкіне де шын барлықтан ойрып болмай. Тамашашы спектакліні тында олмай көзетті. Режиссер Ильшат Махеттиновның Элмет театрындағы бұл үшінші іші Леди Ғозраил білен ол өзінің ғойет сәлетлі болуын тоғын бір тоқ көрсетті. Юлларда қағидаларын һәр вакыт сакларга кирәк. Ә бу хакта даими искә төшереп тору зыянга түгел. Балалар үзләре дә бу вазифаны башкара ала. Элмәт балалар йортында юл транспорт һәлакәтләрендә вафат булучыларны искә алдылар. Биредә тәрбияләнүчеләр янына 57-нче балалар бакчасының яш инспекторлары кунакка килде. Очрашу нәтиҗәле узды. Қағидалар да яңартылды, бәйгеләр дә үзләрен сынап та карадылар. Мақлар білен жырлап берілген қоғидалар қатырларда нығырақ ойлып қолам. Викторина ісі білімлеріні тоғыда нығытам. 57-ші балалар бақшасына ерушінен елер, әне шындай шоянда жетті де болып шықтым. Оларға бұ көнікмелер мақсус программа бойынша беріле. Ауыл ісі юлларда қорқынышсыз тәртіп бұлдыруға юнелдіріле. Балалар юртында еш инспекторлар өз білімлері біле ортақлашты. В третье воскресенье ноября принято чтить память. Ноябрьнің үшінші якшембісінде юл халекетлерində өлушілеріні іске алу ұйыштырыла. Әлмәтті бұл шаралардан читта қалмай. Бұйылы балалар йортында іске алу күні ұздырға болдық. Юл юру қағидаларын сақлауының мүхімлігін тағын бір қат қатерлерді яңарттық. Юл харакеті қорқынышсызлығы дәулет үшірждениесі қызметкерлері еш инспекторларыны хоплап, профилактик фильмнар көрсетуіні де ұйыштырды. Әлігі акцияның мақсаты – балаларының юлларда өз-өзлерін тұту көнікмелерін бұлдыру. Шул вақыттағына олар қотнышындағы авариялар соның кеймуі көзетілешек. Балалар йортында мұндай шараларыны дойми өздіралар. Сегодня у нас были в гостях наши. Бүгін бізде көптенгі дусларыбыз қунақ болдым. Балалар бақшасының еш инспекторларын көруімізге де шат едік. Мұндай ұшырашуларға, шараларға біз қар уақыт ашып. Балалар қағидаларын ұнытқан ұшырақта қунақлар тез орадаларыны іске де түшірі. То гости обязательно нам все это напоминают. Акцияны юл харакеті қорқынышсызлығы учреждениесінің территориал идаресі Юхиди район башқарма комитеті вәкілләрі біргеләп ұйыштырды. Юлларда келіп шыққан халекетлерді ғұмырлары үзілгенлеріні балалар көкке оқ һәм қора шарлар ұшырып іске алды. Мы ежемесячно проводим. Ой сайын мұндай акцияларын ұздырып тұрабыз. Шараларға жәмәғатшілікні, әтиенелерін оқытушыларына, балаларына да жәлеп етәбіз. Дәулет алкоголь инспекциясының әлмәт органы білгішләрі шәһәрбіздегі бір кебетте легал болмаған спиртлы ішімлік сату ұшырағына тап болды. Нечеде бірде 170 литр сыра сатудан алынды. Документларсыз сатылу үстіне текшіру барышында ішімлікнің қолдану уақыты шыққандығы да ашықланды. Намыссыз сатушыларына халық контроліне мұражағат еткен әлмәтлі табарға болышқан. Пользователи портала госуслуг. Спиртлы ішімліклер алкоголь жетіштіру һәм әйләнеші өлкәсендә закон бұзу очраклары турында дәүләт хезмәтләре порталына хәбәр итүчеләрне бүләкләү каралган. Хәбәрләр буенча хокук бұзу ачыкланганда аларга 1000-нән алып 3000 сумга кадәр акча түләләр. Әлмәтте жеулілер жолында ике хатын-кызын бәрдіріп, ғұмырларын үзген машина йөртушіге хүкім қарары шығарылды. Шәһәрне шаулатқан бәхетсіздік ұшырағы 30 августта тіркелген еді. Ол күні 99-нші модельді ВАЗ машинасы рулі артындағы ойық болмаған ират светофорның қызыл түсіне харекет етіп, Шевченко-Тукай урамнары кесілішінде ике ханымны бәрдіріп кете. Зиян көрушілер орында оқ вафат болам. Юхиди инспекторлары 15 минуттан соң жинаят орнынан қашқан ғайыптының ізіне түсе, ол электе исерек халде машина йөртуі үшін хүкім етілген болған. Суд иратны ғайыпты деп тапты, һәм қаты режимлі түзету колониясына 5 жыл һәм 10 айға ирегеннен мәхрүм етті. Шулай ақ ол машина йөрту таныклығынан да 3 жылға құры қалды. Бүгінгі мінәшулар түгел бір атнадан соң ұшырашырбыз. Исән-емен болығыз.